Теңіз жаяу әскерлері рота тактикалық жаттығуларда жауынгерлік дағдыларын көрсетті. Шараға 200-ден астам әскери қызметші мен 20-ға жуық арнайы техника жұмылдырылды. Оқу жаттығу барысында жауынгерлер тактикалық дағдыларды жетілдіріп, ұрыс жағдайында заманауи технологияларды қолданды. 393-ші теңіз жаяу әскери бригадасында 2-ші ауда батальоны мен рота тактикалық оқу жаттығу жиыны әдістемелік нұсқаулық өткізу сабақтары жүргізілді. Оқу жаттығу жиынында 4-ші ауда ротасы жауынгерлік дабыл бойынша көтеріліп, роталардың ілікпен жасақталу ауданына шоғырланды. Сол жерден бронды техникамен шеру жасап, оймаша ауылын заңсыз қаруланған топтардан азат етті. 4-ші ауда ротасының жеке құрамы өздеріне қойылған тапсырмаларды жоғары деңгейде көрсетті. Оқу жаттығудың негізгі міндеттерінің бірі жекпе-жек дағдыларын жан-жақты дамыту. Сондай-ақ сарбаздар соңғы технологияларды қолдана отырып, дрондарды бүркемелеу, оларды қорғау әдістерін пысықтады. Жеке құраммен қалалық ұрыс жағдайында іс-қимылдарды пысықтадық. Атап айтқанда, Оймашы ауылында заңсыз қарулы топтарды тазалау жұмыстары жүргізілді. Сабақ барысында қалай ғимаратқа кіріп шығу және қалай атуы және де қандай іс-қимылдар қолдану керек, соның бәрін тиянақты үйрендік және өзімізге қойылған тапсырмаларды жақсы орындап, өте жақсы деген бағаға қол жеткіздік. Әскерлердің әзірлігі пысықталған жаттығу барысында сарбаздар заңсыз қарулы құрылымға төтеп беріп, тактикалық сауаттылығын көрсетті. Мұндай шаралар жауынгерлерге жаңа тактикалық элементтерді пысықтауға мүмкіндік береді, дейді мамандар.